Дина Қажығалиева жақында қолына диплом алады. Бұл студент Қостанай мемлекеттік университетін экология мамандығы бойынша бітіріп жатыр. Енді бойжеткеннің алдында дипломды жақсы қорғап, магистратураға түсу міндеті тұр. Менің мамандығым бойынша магистратура геоэкология және табиғи ресурстар деп аталады. Магистратураны аяқтап алғым келеді, себебі оны бітіргеннен кейін артықшылықтары көп. Айталық, егер бакалавр бітірсек, мектептерде, колледждерде ғана сабақ беруге болады. Ал магистратурадан кейін жоғары оқу орындарында сабақ беруге болады, яғни болашағы зор, дейді Дина. То есть больше уже перспективы. Бүгінде магистратурада оқуын жалғастырғысы келетіндерге мемлекет есебінен 12 мыңнан астам грант, ал жоғары білімді бакалаврларға 23 мыңнан астам грант бөлінді. Сонымен қатар PhD доктор атағына үміткерлерде тегін оқи алады. Биыл олар үшін грант саны 2240. Техникалық мамандықтарға әсіресе грант көп. Осы бағыт бойынша 6 мыңдай грант берілген. Гранттарды Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы бизнестің жол картасы бағдарламасына, президенттің бес бастамасына иек артып анықтады. Талдау нәтижесінде техникалық мамандықтар бойынша мамандар дайындау қажеттігі анықталды. Техникалық мамандықтарға гранттың көп болуы осыған байланысты, дейді Қостанай инженерлік экономикалық университетінің академиялық даму жөніндегі проректоры Гүлнар Дүзелбаева. Выявлена необходимость подготовки специалистов именно в области технических профессий, технических специальностей. Этим и обусловлено увеличение количества грантов на технические специальности. Әлеуметтік жаратылыстану ғылымдарына, денсаулық сақтау, ауыл шаруашылығы және білім салаларына грант көп. Педагогикалық оқу орындарына түскісі келетіндерге 8 мыңдай тегін орын бөлінді. Өткен жылмен салыстырғанда педагогикалық мамандықтардың бакалавриатына грант саны 1,5-ға өсті. Орыс тілі мен әдебиеті мамандығына өткен жылмен салыстырғанда 344 грантқа, математика мамандығына 157 грантқа, педагогика және бастауыш сыныптарды оқыту әдістемесі мамандығына 118 грантқа артық бөлінді, дейді Қостанай мемлекеттік педагогикалық университетінің проректоры Гүлвира Мұсабекова. Плюс 118 грантов выделено на специальность педагогика, методика начального обучения. Айта кетсек, мемлекеттік гранттардан басқа үміткерлер жергілікті бюджет есебінен де оқи алады. Биыл Қостанай облысының әкімі 200 грант бөледі. Олар медициналық, педагогикалық кадрларды және ауыл шаруашылығы, өнер және технология салаларының қызметкерлерін оқытуға бағытталады.